Ассаламу алейкум, достар, қалдарыңыз қалай? Олжас Оқас арнасына қош келдіңіздер. Бүгінгі видеоны қысқа тест-драйв, немесе шағын влог деп атасаңыз болады, қалауыңызша болсын. Өз машинам жайында кішкене айтып берем, және 2023 модельдік жылдағы Шевроле Трекер жайында көбірек. Фондағы жаңа трекер туралы айтпас бұрын, өз автомобиліме интродюс жасап кетейін, неліктен таңдауым трекерге түсті. 2022 жылы жазда менің қалтамда 11 миллион теңге болған 5 адам сидыратын, клиренсі биіктеу, кроссовер іздегем, нарықта таңдау көп болмады. Шевроле маған таныс бренд, жақсы бренд болғандықтан осы машинаны алайын деп шештім. Әзірше өкінген жоқпын, автомобильдің минустары бар, ол туралы айтам, және плюстары да аз емес. Көбісі менен сұрайды, 1 литр аз емес пе деп. Визуалды аз. Алайда даунсайзинг заманында мотор жаратылысынан бағдарламалап қойған мақсатын орында болса, қандай уәж айтасың? Спортты қанша іздесең де таппайсың. Шақ цилиндр, 25 жылқы, 180 ньютон-метр момент. Өзінің дарылдап, дірілдеп істейтін мінезі бар. 2013-14-15 жылғы Volkswagen Polo иелері 1.6 қозғалтқыштарын трактор сияқтарылайды ғой. Алайда жүріп тұр, дұрыс па? Сол секілді ғой. Минусын айтсам, жандарыңыз кіреді ғой. Мінекей алғашқы кемшілігі, гайкасы мен шпилькасы нашар материалдан жасалған. Уақыт өте келе қасиетін жоғалтып ісінеді. Дер кезінде ауыстырып тастаған жөн. Зауыттан орнатылған сыпыртқысы жылдам тозады. Динамикті максимумға 10 рет бақыртқан соң шығысы бітеді. Эксплуатация кезінде мен байқаған кемшіліктер осы. Алайда глобалды пайымдасақ, бұл машинаның жүрісіне сіздің тіршілігіңізге еш әсер етпейді. Трекер форм-факторы мен техникалық салмасы бойынша мені толықтай қанағаттандырды. Панорамалы шатыр, қумай істейтін MyLink мультимедиа жүйесі, электронды көмекшілер, старт-стоп жүйесі де нервыма тимейді аса. Сосын менде Redline ғой. Бұл комплектация қазір жоқ, сондықтан мен эксклюзив иесімін. Жаңа трекердің мультимедиа системасы толықтай русификацияланған. Климат-контроль авто жүйесімен тәуір жұмыс істеп тұр, ренішім жоқ. Ал мына өзгеріс туралы айтып өту керек, міндетті түрде. Аралық бақылау, круиз-контроль қосылды, яғни мультирольдің сол жағында да батырмалар орнатылған. Сымсыз қуаттау жүйесін тексердім, айфонға жарты сағатта 30% қосады екен. Жаман емес. Қажетсіз деп есептелген старт-стоп жүйесі алынып тасталды, есесіне паркинг ассистент қосылған екен. Қыз-келіншектерге пайдалы болуы мүмкін, оның қалай жұмыс істейтіні туралы Onyx-ке шолу жасағанда айтып берген. Мінекей сілтемесі, көріңіздер. Жалпы автомобиль GEM платформасында Өзбекстанның Осака қаласында өндіріліп жатыр. Құрастырылуы Қостанайда. Бұл жаман емес, екі жақта да жұмыс бар деген сөз. Экстерьер бойынша визуалды өзгерістер. Рейлинг, есік жиегі, есік тұтқасы жылтыр. Тұмсығында хромдалған деталь. Дисклері комбинацияланған. Екі түсті, айтпақшы, мұнда 215, 55, R17. Төмен комплектацияда 16-ші көлемді. Төмен комплектация демекші, LS-те коллаген шамдар, ал LT мен премьерде толықтай жарық диодты. Парктрониктер орнатылған, тұманғар шамдары көліктің бұрлуына қарай жанады. Солға болса сол жағы, оңға болса оң жағы деген секілді. Тағы бір жаңалық. Салондағы ауа массасы есікті ашып жабуға кедергі болмасын деп, неміс көліктеріндегі секілді машинаның бір терезесі автоматты ашылады. Жаңа жылда жаңа бағалар таңдауға 3 комплектация ұсынылған. LS 10-да 9 тұрады, LT 11-де 5, ал Premier 12-де 2. Автомобиль туралы толық ақпаратты Колеса KZ-тің жаңа авто айдарынан оқып біле аласыздар. Алдымен технологиялық, кейін визуалды өзгерістер туралы айтам, келістік пе? Бірден байқағаным, жаңа трекерде мотор мен менгерегі жаңаша бапталған, ол сезіледі. Мысалы, мынада рөлі қатаңдау спорттық сипатта бапталған. Бұл маған мынада. Ал моторының турбо шұңқыры азайған, яғни стартта
пуш жылдам. О, жанды, жанды. Шеттегі кедергіні көрсететін индикатор екі құлағында. Кейбір қыз-келіншектер тек қана алға қарап жүреді ғой. Сондайда маңайында кедергі бар деп белгі беретін система көмектеседі. Сымсыз қуаттау жүйесін ерекше атап өтпесем, салонда басқа өзгеріс жоқ қой. Материалдары жаңаша комбинацияланған, көк пен қара, оның атауы да бар екен. Қазір еске түсірем. Jet Black Captain Blue. Өте пафосты. Орындықтары ыңғайлы, эксплуатация бойынша. Сосын селектор интрегінің маңайындағы жылтыр Royal Lag-ы жылдам сырлады. Өйткені телефонды қосымша қуаттауға және Android Auto мен Apple CarPlay-ді қосу үшін сымды жалғағанда ол мына жерде қажайды. Екінші қатарда ерекше атап өтуім керек, қытайлық бәсекелестерінен әлде қайда кең. Жүк салғышта ештеңе өзгерген жоқ, қақпағы электромеханикалы, астында қосалқы 5-ші дөңгелек сияды, бірақ зауыттан докатқа берілген. Мындай трекердің резинкесі де бар екен. Сыртында турбо деген жазу пайда болды. Ең айтулы дүние туралы жырлайын. Моторы бұдан былай 1-2 литрлі турбо. Қозғалтқыш форсталған. Жақсырақ үрлейді деген сөз ғой. Яғни газ педаліне реакция басқа, машина жылдамырақ жүреді. Трансмиссиясы алсатлы гидротрансформаторлы автомат болып қалды. Бұл қуантайтын жайт, өйткені нарықта ұсынылып жатқан қытайлар, басқалар робот вариатормен ұсынады. Оның жанында кәдімгі классикалық автомат тұрсы секілді. Қалай ойлайсыздар? Ескіде 125, жаңа трекерде 132 жылқы. Айырмашылығын трекерді ұзақ айдаған адам ғана білуі мүмкін. Мен сездім. Айтпақшы, сұйық отын тұтынуы жаңа трекерде 9 литр шамасында, менікінде 8-7, 8-8. Алайда бұл жүріс стиліне де байланысты. Бүгінге осы, құрметті көрермендерім, шығарылым мұнасы арнаға тіркеліп, лайк басып, пікір жазыңыздар, видеоның сілтемесін чаттарда таратсаңыздар, дән риза болам. Келесі көріскенше, бар болайық, бір болайық.